Қайырлы күн болсын, тыңдарман оқырман қауымдар. Бүгін енді жұма, 20 хижрамен санағанда 24-ші жұлдызы, маусым айының 8-і. Бүгінгі күнгі енді осы уақытқа дейін біраз уақыт мынау санып тұрса, көп нәрсені бір жазып жатыр. Шамал енді бұны жариялап та жатырмыз, бірақ жарияланбағандар жер бар. Соның бірі мынау біздің осы хижра менен григориандық арасынан пайда болатын уақыттың есебі. Яғни ақ пен қараның ортасынан біз адамзат болса көп нәрсені меңгереміз, қасиет тектілігіміз бәрі сол екіден пайда болады, ақ пен қараның ортасынан пайда болады. Сол сияқты мына григориандық және осы айдың жүріс жолынан біздің ортасынан тағы да біздің тағдырлы уақытымыз пайда болады. Сондықтан мына ата жолдықтың тағдыры дегеннің өзі міндетті түрде ол ай менен ол тікелей қатысты. Ал енді ай ол жұлдызсыз ешқашанда ай өзін толып қозғалмайды. Сондықтан қазақта бізде әр айдың атысын басын жұлдызбен есептеген, пәленшін жұлдыз, түгеншін жұлдыз деп. Сондай енді осындай есеп бойынша бүгін Ибрагим пайғамбарымыздың құрметіне зікірдің үн түсті. Әр күннің осы қазір рамазан айында үннің өзінің ерекшелік қасиеттері бар. Менен сол зерттеуім бойынша осындай сандық белгілер түседі. Оны менен кейін келесі тақырыпта толық ашып айтармыз. Сондай әр күннің өзінің үні болады, яғни уақыттың үні пайда болады. Сол екі мына біздің хижра менен григорияның арасынан осы заманның үні пайда болады, біздің тағдырымыз пайда болады. Сол үнменен барлығы жазылады. Содан кейін ол тарихта ол сақталып қалады, ол ешқашанда жоғалмайды, сол тазарудан өтеді. Содан кейін біз соның ішінен өзімізге керегін ақтап аламыз. Яғни айтқанда біздің тағдырымыз өткен заманға тәуелді міндетті түрде. Сол міндетті бүгініміз, ертеңімізді біз түсінбей, біз бүгінімізді қалыптастыра алмаймыз. Ал енді ертеңімізді қазір сол қалыпмен ала берсек, осының бәрі дұрыс деп, біз бүгінімізді тағы да өз жоғалтамыз, өзіміздің тағдырымыздан кеш қаламыз, қалып қоямыз. Енді осы ата жол тағдырлар туралы кеше біраз мына жын, шайтан, перілік туралы көп нәрсені енді айтпаған менде аз аз мағлұматтар беріп жатырмыз. Енді пері деген ол енді сол жынды қалай да меңгеруге, басқаруға әйел адам осы уақытқа дейін арманы еркектерді қалай да басқару, еркектерден үстем болу бұл. Мына гендерлік теңдік деген өзі қазір сол бұлдың қазіргі қияметтің заманы әйелдердің үстемдікке жеткен уақыты, мезгілі. Сондықтан қазір бүгін енді пері емес әйелдер өте аз, періліктен болмаған онан төмен, әбден төмен жәндіктен шайтандыққа дейін ол деген онан да көп. Ал енді сондай әйелдерменен біз енді бірге өмір сүргеннен кейін біздің онан аман қалуымыз дамы. Сондықтан етек бас еркек деген өте қазір заманда көп. Осы біздің мына насихаттарымыз арқылы әйтеуір мүмкіндігінше соның белгілерін түсіндіріп жатырмыз. Өткенде соның бір 16 сипатын айттық, ішкі түрін айттық, әйелдерде қандай белгілер болады, қандай тәнмен байланысты деп. Соның бәрін мына ата жол жазбаларын дәлелі толықтық кітап қылып жаза береміз. Яғни бұның тән тазалығымен байланысты. Мына терісі қазір шышқан терісіндей қалыңдап кеткен, яғни періге толық айналып алғандар ол пері. Ондай адамдарда мысалы қазір жалаңаш жүретін еркектер бар, қалай болса солай мына балдарын ашып жүріп, білегін ашып жүріп, осылардың бәрі енді олар пері ішкен еніп алған жындармен қосылып жыланға айналып әртүрлі бейнеленіп ішінде тіптен ішінде неше түрлі мына хайуанаттар әлемі бар қазір біздің әйелдеріміз, еркектеріміз жеткізді. Сондықтан мұндай жағдайда қазір біздің мазхабымыздың ұсынып жатқан тарихаттарымыз, соны біз намаз бенен тазарып ақталып аллаға жақындаймыз. Я болмаса бірге қол берсек, сол біріміз арқылы бізге алып құдай жол жолын түсіндіріп отырады деген осындай ақымақтық. Бірінші қазіргі заманның ең бізге аруақтардың құдайдың ескертіп жатқаны ақталмай, сенің қандай да амалың өз нәтижесін білмейді, бермейді. Яғни бірінші парыз ақталу күнәдан. Оны мына дінде тәуба дейді. Тәубаның да түр түрі, оның сандық белгісінде енді 49 мен 9 мен ақталу деген бар. Бірақ оны енді қазір сандық тұрғыда әзір
ертеміз, оған әлі түбінде келеміз, оның да уақыты заман келеді. Сонда енді ақталудың ең бірінші осы ортадағы өткендегі біз айтқанбыз, ортада ақталу жүргізіп жатырмыз, ақталумен айналысып жатырмыз. Бұның бәрі айналып келгенде сол мына қамшы ұстаған еркектерге кеп тіреледі. Бірінші мінекей сол қамшы мен ет пен терінің арасындағыны өлтіру, құрттарды біздің жетіп өрісіміз орнына қалпына келтіру, ырғақты өріс болады, мынау тербелісті өріс болады, біздің бой өрісімізді сол орнына қалыптастыру үшін міне оған әнекей дұрыс тамақ ішу, дұрыс киіну, бұның бәрі кіреді. Енді әрі қарай енді бұл ақталудың тағы несі, біз ана тілімізді тазартуымыз керек. Сөйлеу, яғни сөйлеу біздің қазіргі жағдайда енді бұл сөз арқылы біз жындылықтан ажырай алмаймыз. Жын менен шайтанның арасын ажырату, яғни жындылықты айту, жыннан болған шайтан немесе мына жындылық дейді, осындай ажырату үшін дұрыс сөйлеу керек. Қазір біздің осы нұр отан, нұрлы жол, неше мына зияткер қазір отқан осы сөздердің бәрі айналып келгенде біздің мына ойымыздың, тіліміздің ақталмауына апарып соқтырады. Яғни жындылықтан біз ажыра алмай белгілі бір топтарға осы сөздер арқылы жалғанып отырамыз. Сонымен мына бұны қазір ұйымдастырып жатқан қазір мына тарихатшылар, мазхабшылар бұрынғы ескі заманда айтылған сөздерді бүгінгі заманға алып келіп, ақтипат, мағрат, кәпірат, халақ салам, салақ салам, бүгін екі сөздің бәрі осындай аллах деген осындай сөздер қосылып жатыр. Осылардың бәрі мына жындарға байлануға, жындық жүйеменен жұмыс істеуге, перінің ықпалында тұруға осындай қызмет жасап жатыр. Енді мұнан қазір шығатын мәселе, бұның бәрі қазір осы біздің перілік жүйеме еліміздің басқарылуы, әртүрлі қорқыныштардың енуі, мына жағдай жасаймыз. Негізінде құранда айтқан ібілістің сендерге ықпалы жоқ деген, ол ібілістің ықпалы қандай жағдай болмайды. Біз қазір осы ата дәстүрімізде соны меңгерген, біз киіміміз, тамағымыз, ішкен бәрі дұрыс болу керек. Сол арқылы ғана біз ібілістің ықпалынан ажыраймыз. Біздің сөзіміз дұрыс болу керек. Біздің өзі мына яғни иістік, ұлттық иісіміз, мына жеріміз, өзіміздің табиғат әлемі үндестікте болу керек. Үндестік деген ол мына тек қана тілдің емес, осыны иіспен де үндестік болады. Үндестікті біз жоғалтып алдық. Осы үндестіктің мына алты түрі бар. Сондықтан осы мына үндестікті кезінде 2004 жылдары осы бой өрісін зерттеп, Махлоп деген бар, ішке кіреді. Ол түрмедегі мынандай бұзықтарға кірмейді, ел басшыларына кіреді. Нигерияда дәл дегеннің өзі бізге айтқанда мына перілік, перінің ішке енуі, ол айналып қалғанда осы үндестіктің бұзылуымен болады. Мынан енді қазір мында қазақта қазір мынандай бір мысал бар. Мынандай мысалы бір тарихта болған оқиға, оны орыстарда бәрі де жақсы айтам. Артық деген мұны біздің өзіміздің қыпшақтың ұрпағы болған кезінде сол бір әйел мына грузия соны тапсырма беріп, грузияның бәрі патшасы болып, сол грузин мемлекетін құрысуға қатысқан, өзінің қарттың әскерімен кетіп қалған екен елден. Ренжісіп сондай ағайындарменен соны ақырында ол сол жерде өзі бүкіл айтқанның бәрін істейтін сондай дәрежеге жеткен. Соның артынан келіп қаншама шешендер келген, қаншама осы ғұламалар, өзіміздің аталарымыз бар, оған көндіруге, еліңе қайт, енді болды, жетті деп, еліңді өзің басқар деп қайтқанмен де ол оған енді мойынсынбаған екен. Яғни сол таудан түскісі келмеген, сол жерде қала бергісі келген. Сонан енді ақырында бір күні бір шал келіпті. Үлкен кісі келіп, ол ешқандай ештемеге айтпаған, тамағынды қонақ болып, ақырын сосын алдына отырып та домбыра тартып берді. Домбырамен біраз күйді орындап, сөйтіп те алдына шөп лақтырып тастапты. Сонда ана бұл деген алдына шөп тастап, үлкен көгездегі үлкен мына соғысқа деген апаратын арым. Сонан артық қан енді ол қашуланып, бұл не болды деп алып шөпті қараса, шөп екен, алып шөпті алып ескепсе жусанның изеген. Жусан сонан тағында отырып жылап жіберіпті. Ол еліне сарыарқаның жері түсіп, мына өзім қазақтың кең баласы деп домбыраның үнменен мына жүрек көзі ашылып, сонан кейін солмен қайтқан екен әскердің. Бірақ әскердің көбісінің бәрі грузия елдеріне үйленген, сол грузияның ұрпақтары олар сол грузиялықтарға қалыпты. Қазір енді қалған нелер осы кеп өзінің тегіне келіп қосылды дейді. Бұдан не туындайды? Мына
Осы мынау қазір қазақтың даласында бұрын біздің кезінде совет үкіметінің кезінде онша азбағанымыздың өзінде де аза қойғанымыз жоқ. Мынау қанша деген ата дәстүріміз болды. Себебі біздің шөбіміз, жеріміз бәрінен қазақтың үні шығып тұратын еді. Біздің әжелерімізден, аталарымыздан қазақтың үні шығып тұратын еді. Қазақтың үні қалай шығады? Ол естіген шығатын еді. Мінекей жусанның иісі даладамыздан шығып қалса, біздің өзі адамдық иісіміз болады. Қазір орыстардың иісі бар, шошқамен неше түрлі немен шығады, оны біздер танимыз. Ал енді қазіргі заманда біздің қазақтың иісін жоғалтып алды. Қандай үлкен ақсақалды қараған қарасам, үлкендердің қасына келіп тұрсам, артында ерілген шайтанның иісін көресің. Біздің ғана әжетілік жасқа жеткен әйелдерімізден күнтен неше түрлі бояу мен сасық иістерді көресің. Бұдан қазақтың иісі жоғалғаннан кейін иіс деген неге, үн дегеннен бұның бәрі Құранның енді кітаптары. Сендерге кітап берілген деген сөздің өзі кітап немен ол ешқандай қағазбен немен алла тағала сол өзінің құранның жеті үніменен сол үннің өзінің иісі болады ол үннің жарығы болады ол үннің қуаты болады ол үннің салмағы болады ол үн барлық нәрседен осы үннен алланың үні алланың сөзі үнсіз тіл деген осы абай атамыз айтқан содан пайда болады осындай жағдайда енді біз енді қарама-қарсылық қазір енді тектілік дегеннің өзін атыңды қазақшадан тектілік текті боласың ғана болсаң текті боласың деп елдің бәрін азғырып қазір осы білімді қалып жастардың тектің екенін тек дегеннің өзі мына әл фараби атамыз кезінде айтып кеткен аясында төрт тек бар астына жайылған төсектей аспанда жалғыз әсер бар бір өзі көкке есептейді аспанның әлемдегі бүкілдіктердің бәрі ол жалғыз ғана әсер мейлі жұлдыздан болсын айдан болсын күннен болсын иә ол жалғыздық әсерге жатады да ал енді сол біздің сол жерден шығатын төрт тегіміз айналып келгенде біздің өзіміздің осы нәсілімізбен төрт нәсілімізбен байланысты мінекей осындай бұның бәрін мен енді жазып жатырмын жазылды болды сонан бұның бізге төрт тегіміздің өзі айналып келгенде қасиеттердің жиынтығы тек дегеніміз тек деген несің біздің адамдық қасиеттердің жиынтығы ал енді қасиет деген қайдан пайда болады қасиет деген қасіреттен пайда болады бұл заманның қазіргі қасіреті енді болашақтың егер де сонымен келе алсақ оның бұл қасиеті болады яғни қазіргі осы мына жүзекші болып жүрген әртүрлі неге түскен әйелдеріміздің де егер де оны тазартып соны адамдық меңгеретін болса керісінше сол мынау нәпсіге қарсы тұратын қасиет пайда болады ол текке айналады түбінде мінекей сол сияқты мына еркектердің қазір мынау арақ ішіп шылымқұрын әртүрлі мына мастыққа түскендер онан айығатын болса онан тазаратын болса қарама қарсы енді сол нәрселерді меңгере алатын жеңетін бақсылық болады мінекей бақсылық дегеніміз өзі қазір әр заманның өзінің бақсылық бар сондықтан әр заманның өзінің қағидасы бар мына біздің қазір енді бұны яғни сендерге әрбіріңе жол жоба түсіремін деген ақтау деген бізге осы әуелі тура жолымызды табуымыз керек содан кейін барып жобалауымыз керек тура жол дегеніміздің өзі қазір ол мазхабшылар айтқандай бес уақыт намаз емес тура жол деген ол сегіз амалдан тұратын мұхаммед пайғамбарымыздың кезінде аманаттап кеткен сүннетіне кіреді оның бәрін жоғалтып алған ол тек біз есай бабамызға арыстан баба құрманмен әкеліп соны түсіндіріп қазір біздің осы мың түрлі мың бір зікірді ал маған үйрет деген ол алланы еске алу деген біз енді ол тек сөзбен емес алланы еске алу деген ол біздің өлеңімізде тұр біздің мына өнерімізде тұр біздің әрбір ісімізде алланың хикметі тұр яғни алланы еске алу деген алланың хикметінің жолы ғой біздің әрбір ісіміз әрбір қимылымыз әрбір амалымызда алланың хикметіне жауап болып тұру керек не қарсылық болады оны дұрыс емес деген не болмаса дұрыс деген мінекей бізге беретін өзінің алланың сыйы нұры болады осы мына алланың хикметіне жалғанудың бір мына жолы қазір ата жолында қазір мынау жазып жатқан жазбалар біздің айтып отқан осы уағыздарымыз осы көрген бейне жазбаларымыздың бәрі бұл енді тек қана бізге осы арқылы біздің мына абай шәкәрім аталарымыз түсінуге оның ар жағындағы біздің даналарымыз түсінуге сөйтіп яссауи бабамызға жалғануға яссауи сом арқылы тікелей мұхаммед пайғамбарымызға жалғануға бізге осы жол мінекей оның осы мына сегіз белдеуден сатып тұрады оның соның ішіне мына нақшбандиді бәрі де бүкілі кіріп кету керек бірақ енді біз енді соны бөлектеп тарихтан бөлек шығарып аламыз біреуіміз ахмедиямыз біреуіміз нақбани біреуіміз ханафиміз біреуіміз оның бәрі айналып келгенде ол осы сол бір жүйенің ішінде болу керек еді соның ішінен керегін алып
қарсылықтарын, тосқандарын тастауымыз керек. Біз келінше бірақ басқаны ақтау енді, сол ақтаудың енді маңызды қазір ата жолында, қазір енді осы ақталу арқылы, осы қамшы арқылы маңдай көзді ашу, Құран үніне жалғану мінекей. Яғни біздің ақ бол сұңқарларымыздың Құран алқылы дерек алып беру дәрежесін жетіп, сол арқылы енді біз қамшының дәрежесін көтере береміз. Қамшы деген неген енді, қамшы дегенді өзі қазір Құранда тұрып, көріңдер алғашқы, Құрбан айының алғашқы 10 күніне сәт көріңдер Алланың жел қалай қамшылаған дейді. Яғни қамшы деген Алланың сесі, қайбат, қуаты, ол енді жынмен байланысы, міне қамшыда осы таза жын тұрады мінекей. Барлық нәрсеге қарсы біз жын арқылы күресеміз. Жыннан барып біз сосын кісілікті меңгереміз. 9 түрлі кісілік бар, 9 түрлі төбеден келмейді, текті атамас деген міне қазақ мақалында тұр. Сондықтан ол кісілік жалғыз еркектер емес, кемпір, мына әйелдер деп айтқан әйелдердің кісілігін кемпір дейді. Кірден кем, яғни кір деген кісі болса, кемпір деп соның төменді. Міне осы кісілік ол неден пайда? Ол жыннан пайда болады мінекей. Ол жынды меңгеруден пайда болады. Осындай енді ақыры қазір біз қазір Құраннан дерек алып, біз көптеген сауалдарға жауап алып, біраз ақпарат таратып жатырмыз. Осы қазір мына рухани жағдай қандай, ауа райы қандай болады, 6 ай бұрын хабарласамыз. Енді келесі жарты жылдық 6 айға тағы да хабарын береміз. Соған қазір санап алғанда біз ақболларымыз бар тұрған сұңқарлар кәдімгі жоқ десе де болады. Құранға тұрып бізге осындай дерек алып беріп жатқан, қазір оған да әлі біздің әйелдеріміз жетілмей жатыр. Бірақ бұл жерде көп әйелдеріміздің қазір мен осыны тәжірибе жинап жүріп осындай аңғарғаным қандай дегенмен де біз өміріміз оң қол сол қол тағдырымыз бар, бұрынғы өміріміз бар, соны жазған күнәларымыз бар. Оны Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан алда оңымызды жасайтын күнәларымыз бар. Осындай себептерге байланып тұрғаннан кейін біз көп жағдайда істеген күнәларымыз осы болды деп жасырылады. Ақталу деген мен де осындай тәжірибеден жүргіздім. Бір әйелдер осындай нәзіктер болды, өзінің күнәсін айтып менімен хабарласып, оңаша сырласып, осындай қандай еркекпенен болған, зина жасаған осындай айтып, шынды өкініп, сосын қарасаң кейін соны Құранына жалғанып кетті, соны меңгере бастады. Кейбіреулері бар енді шынды бала кезінде майда шейде сондай бір мен осыны күнә жасадым деген ештеңе қалмау керек, майда болмайды адам өлімі, осылардың бәрін соны ақталу дейді. Яғни бұл мына христиан дінінде бар, адам өлсін қандай нағасын бар, попқа емесе мынау өздерін атеист деп атаған немене бар, сырын айтатын ау мен осындай күнә жасадым деп. Ал қазір қазақ халқында кезінде ол әуелері айтылып жатқан, бірақ біз оның тарихта ол тағын ұмыт қалған. Сондықтан қазіргі жағдайда бізде осы ата жолында сол ақталуға, сол мына рухты биік меңгерген, Құран үніне жалғанған, тақуалық меңгерген осы еркектер, оларға мысалы еркектер мысалы маған да ол сын біреудің мына кір қоқысын тыңдап алып, сол үшін күйініп, сол үшін бір былай адам неге түсудің өзі де ол оңай нәрсе емес. Бірақ оны ол сенде қалатын сыр, оны енді ол Құдай естіп тұр сен арқылы, ол арқылы енді сен арқылы оған қуат береді. Міне осындай қазір қазақта осындай еркектер дайындалып, үлкен кісілер ол керек, әйелдер ерлерін арқылы ақталу керек міндетті. Әйел әйелдің алдында ақталып ол қуат ала алмайды. Осындай жағдайда қазір егер де бар енді қарап отырсаң енді жақсы енді әйелдеріміз көп осындай Құран үніне жалғанмады, бірақ көбісі сондай нәрсені ішінде жасырып қалады. Жасырып қалады ол айтылмағаннан кейін міне әуелес соны пайдаланып біздің қазіргі қазір Құранға жалғанып осы батаны меңгеру барысында жасап жатқан нәрсе ол үшінші дәрежелі, енді екінші кезеңге көтерілуге жаңағы тұрған жасырын тұрған ештеңе етпейді, ол енді ұмытылды деген нәрселер міндетті түрде кедергі болады. Әбіс соны пайдаланады, ол іштегі тұрған күнәнің дәні, соны әбіс соны өсіруге тырысады мінекей. Мына перілік деген өзінің сондай пайда болады. Сонан кейін қандай жағдайда болсын біздің мына тағдырымызда тұрған жасырын тұрған күнәлер бар. Сол күнәлер неден мысалы қызғаншақтық, көре алмастық, іштарлықтардың бәрі мына зинадан пайда болады. Ол зинаның қандай түрі? Мына кім бар мысалы әйелдер көп қызғаншақ, осылардың бәрі тағдырында тұрған зина. Бұны қалай не болады? Оны ақталу керек. Ол енді мысалы сенің білмейтін күнәлерің бар ғой, мысалы ондай нәрсені сен жасаған емессің, білмейсің, бірақ соны егер не қылатын болса, осы ақталу жолында түсе, алла тағала өзің көрсетеді.
бір еркек, мысалы әйелдер болса, бір еркекпен ойнасып жасаватқанын көрсетеді, еркек болса әйелмен неғатын, осылардың бәрі міне ақталуға жатады деп, соны сол әйел адам оны қалай жағдайда болсын, осындай түс көрдім ол қалай деп ақталып отыру керек. Я болмаса болған жағдайды сол белгілі бір сол еркекке, сол дәрежені тақуа меңгерген еркекке соған ақталу керек. Осындай енді жоғалғаннан кейін енді еркектің әйелдерге ақталу ол енді мына сарғарым бәйбішелікті меңгеру, ата мына қасиеттің мына түп жоғары дәрежесіне жетумен байланысты, ал еркектерге бұл тауымды текті тазартумен байланысты. Әйел адам өзі сол жандық қалпын сақтайды, оның жанын көбейтеді, бірақ енді әйел адам ол қасиетті меңгергенмен де ол текті нығайтып тазарту әйелдің қолында емес, ол еркекке берілген. Мысалы енді ол басымен өз басынан өтті, тегіміз шынымен тозған, қаншама қарсылықтарға түскен, енді әйел жағынан шеше жеңнен қарсынан ұрпақтарының балдарының өзінде сондай көп нәрселер келген, оның бәріне қарсы тұру үшін не істеу керек? Енді соған қарама қарсы жүру керек. Осы қарама қарсы жүремін деп мен енді жұрттың сөзіне де ағайындардың бәрінің жатқан бір жатқан жаңағы несіне ілініп, осындай қазір біздің шәкірттеріміз өзі де осы сырттан әңгімелеп жатқандардың бәрі айналып келгенде ол құдай мен адаммен алған жобамен байланысты. Бір жағынан ол маған жеңілдік, жұрттың әңгімелегені осындай түсінбей мені осы қаралағаны, ол осылай жапа көргені бұл бір жағынан дұрыс. Екінші жағынан кәне оны өзің ағайындарың, өзің туғандарың соны жасап жүргеннен кейін бір жағынан ол да іштен уайым көреді, өйткені ол біздің қазіргі алып жатқан жұрттан жүктеріміздің өзі ол анау мынау адамға ол үлкен бір ауыр нәрсе болады. Ол соны қайта өзіміз соны құлшылығымызбен жағып дұрыстап соны қайта әулиенбелердің жәрдеміменен, алланың қолдауыменен біз оны қайта өзіміз соны күрескеніміз абзал етті жұртқа өсектегенге таратып жүргенше. Бұл да мінекей қазіргі мынау ата жолының тағдырында болатын сауалдар. Қателіксіз ақпарат, қателіксіз құдайдан мынау ерік алу үшін, уақи алу үшін міндетті түрде ақталу керек. Ақталу жол болмағаннан кейін мына масқаршы болсын қайсын, олар құдайдан тікелей уақи алу дегенді жоққа шығарады, әріппен сөйлесу дегенді олар көбісі түсінбейді, білмейді. Оны қарама қарсының себебі оларда мына ақталу інжіл жоқ. Інжіл қазір осы біздерде ғана інжілдің, онда да әлі біз толық мына қағидаларын, шарттарын меңгере алмайтынбыз. Оны әсіресе біздің енді қазіргі әйел заттарымыз осыны алда тұрып меңгеру керек еді. Сол әйел заттарымыз әлде батылдық, жігерсіздік, осындайлар көп. Анан кейін мына тағы да қазір бізге қойылып жатқан сауал, бұл да тағдыр. Ақыл сұңқарларды дейді, осындай өз қасиетке жетілген ақыл сұңқарды алып айлық отырғызып, айлық беріп отырып отырғызып қойса не болады дейді. Әрине бұл енді бір жақсы да, бірақ бұл да тәжірибе, ол енді ол бір жағынан ол мына ақыл сұңқарлардың жетілуіне ол тұрған келген кедергі. Осы кедергі мінекей бірінші ата жолында ауылдың кезінен басталды, бәрі осы керуенменен ақша тапты, осындай халқының осы садасының атынан күн көрді, үй салды, басқа көлік мінді. Қазір солардың бәрі сол қасиетін қайта кегін қарай терістеп қасіретке айналдырып алып, алланың берген нұрын жоғалтып алды. Бұл қалай болу керек? Бұл осы қарсылықтарды қиындықпенен өзі солай жеңу керек, сондай дәрежеге жету керек, соны мүмкін өзімен қоса сонымен атқару керек. сол кезде не себеп алладан дейді, жалақы алладан болады. Яғни сол ордашып отырған аққуға соның несібесін алланың өзі солай келтіреді. Мінекей сол орда арқылы ана соның несібесін алып отырып, сөйтіп барып екінші, үшінші мына ақталудың таза дәрежесіне жеткен кезде болашақта ол заманға келеміз. Сол кезде біз әрбір мысалы ордалар болады, сол белгілі бір мекемелерге солардан белгілі қаражат алып тұратын. Ал енді оған дейін енді біз жақсы дұрыс қазір жұмыс істеп сондай еңбек етіп жатқан аққуларымыз бар. мына қордың да мақсатымыз сол қорды қазір бір аяғынан тұрғызып алсақ, алдымен осы халықтың сеніміне алу үшін алланың хикметін көрсетуін, аталған қалған мирас мұрағаттарын көрсетіп жіберіп, кер жазбасын мынау кириллицаның таңбас кітаптары әкелінуі керек. Абылай хан бабамыздың, кенесары аталарының бастарын алу керек. Шыңғыс хан осындай осындай ана кім бастап, адай атамыз бар. Менің өзім, біздің мысалы алтын атамыз бәрі осы кезек күтіп жатыр. Біз солардың өзіне де қазір енді қаражат керек міндетті түрде, ол қаражатсыз табылмайды. біз сол ақыл сұңқан сендер өздерің тапқан қаражаттарыңмен деп жан жақтан шақырамын ғой. сондықтан оған да біз қазір соны орындап жатырмыз. екінші жағынан қазір міне осы мына ақпараттық таратуға бізге болғанда осы қазір халықтың беріп жатқан садақасы, жәрдемі болып қазір шамалы да шамалы
есіміз жинай бастады, бұл да бір жақсы. Сондықтан бұның да енді мына айналысатын мен емес, бұны айналысатын болса енді қол көп қой қазақта. Небір осында кәсіпті өнерлі мына дүниенің ісін терең жетік меңгеретіндер әне солар бүгін көру керек мұны. Сонан кейін мынау болыватқан мына көріпкелдіктің жоғары дәрежесін меңгергендер бар дейді. Солар қазір неше түрлі, тек қана қамшы емес, түрлі пышақпен емдеу, анау емден жікпен қылғындыру, жүнін шығару деген сияқты осындай емдер жасап жатыр. Енді олар неге дұрыс емес па дейді. Мінекей қазіргі балалық әр заманның қағидасы бар. Бұл заманның қағидасы, егер де ақ болып, мынау орда болып, орда арқылы құран тұрып, құбылып орда көкпен, жермен жалғанып тұрмай, өз жерде зікір оқылып тұрмай, үн тұрмай, сол жерде қызмет қылатын аққулар құраннан дерек алып тұрмай, қандай да бір және мына қамшымен әуелі сес, мінекей қамшы деген сес, оның несін тазартпай, мына мен көріпкелдік көрдім, қасиетті меңгердім, осыдан мен бір нені емдеп осы жұртыме бардым. Оның бәрі мына төменгі қуаттармен, қуат алмасумен байланысты, бірақ оның артында соңында екінші жағында мына бір ауруды емдесе екінші ауру тосатын екен. Жын шығару деген осылардың бәрі қазір көбісі енді бұрыда оның да түбінде сынағы болады. Мына жалған мөр ашу, мына жын шығару, бұның жағдайы қазір мынандай жақында ғана осындай. Менің басымда өзім көпке жақында ғана мындай көріп көрдім. Бір кісі қатты ракпен ауырған, бізге қаншаның келіп ағайындар айтты, біз келтіре алмадық қой, бірақ енді жұрттың соң маған сіз барып дем саласыз ба дейді. Ондай болмайды. Әуелі қалайды, өзінің жақыны келу керек. Өзінің көбінесе біздің айтатынымыз жаңағы әйелі келсе, еркек адам болса, әйел адам таза болса, сондай қағидалар болған, содан қашады, сондай қағида болады, орамал тарттырып қояды, мәсі кигізіп қояды деген сияқты. Сонымен келмеді, сөйтіп жүріп украинаға барған, талай жерлерге барып емделген, онан енді сондай болмайды деп айтқан. Сөйтіп ол жылап еңіреп, сол өзі қайғырып, сол осында келгеннен кейін естіген қадыр ата бар ақтөбе деп, сәмелет мұшып барса, олар сонан қадыр атаның алдынан өткен, қадыр ата деген кім ақтөбеде аталған еркектің алдынан сөйтіп келсе, енді қайттан тексерсе олар, ана ауру жоқ дейді, болды жазылып деді. Бірақ қазір бір жарым екі ай өткеннен кейін аяқ астынан қайтыс болып кетті. Бұл нені білдіреді? Мінекей бұның өзі, мінекей осы мына мындай нәрсенің артында түбінде басқа сынақ тұрғанын көрсетеді. Яғни оны ана аурудың орнын ауысып кетті де, оның орнына ана өзінің жаны қысқартты, жандық қуат алынбады. Сонан кейін осындай тағдырдың таусылды, мінекей дәмізі таусылды. Осындай дәмізін таусу үшін емшілер көп жүрттім. Оның өз басыма мен кездесіп осы ата жолының өзінде осындай жағдай болды. Кешіріп келген кезде бір осында ақынымыздың шешесі өлген ес түсі былай қозғалымсыз жатты. Соған құраннан түскен кезде оған дем сал деп, мен енді соны барып дем салып жүрдім. Үйінде барсам, үйінде қалай болса солай жүрген, қыздар дәретсіз, ана жерде мүмкін емес. Мен құран оқудың өзі жаңыстырып отыр. Сосын біраз ұрысып айттым, ағайындар айтты, мынаны алып бұл кемпірді алып тіпті таза жерде дәретпен бақсаңдар тұрып кетеді, сөйтіп дем салайық деп. Сөйтіп қайта қайта айтқанын істете алмай жүрген кезде, бір уақыттарда біздің өзінің осындағы құдан келетін бір аққуымыз бар, осы керемет тұрған, сол барыпты өзінің сұңқарын жіберген, таңын табанынан дем салдырған. Бізге хабар келді, табанынан дем салды, ана асқазан өтіп кеткен тұрған кезде дереу жолын кесіңдер деп, тағы барып дем салды. Мен алдында айтқан табан ішін ұстатқандар деп. Сонымен оны сөйтіп әрі бері мені апарудың бір уақыт өткізіп бір жетілеп анда көшті, мұндай деп. Сол кейін енді тағы келді, енді иманын үйір деген. Сонымен ол айтты, енді бұл пәлен күні өледі деген жаңағы аққуымыз. Сонда сол күні өлген, соған жұрттың бәрі не деген көріпкелдік, бұл деген қандай керемет деп. Мен сонда кезінде туысқандарым, бұл сендер қолдан өлтіріңдер, қабар келеді түбіне көрерсіңдер деп. Сонан жаңағы сол қызының қызы бір күні осы бізде орда келіп қаншылған, сол түс көріпті, сөйтсе үйін жөндеп жатыр екен, әжесін сыртқа кроватпен шығарып тастапты да, әжесі айтып жатыр еді, мені неге шығарып тастадыңдар деп. Сөйтіп үйінің ішін бәрі қанып басып, соның мінекі үйім таза емес, осында кемпірді қолдан талаға шығарып тастадым, тірілей көмдіңдер деген міне белгі болса келді. Оның артынша жаңағы аққуымыз керемет, оның аққуымыз сынаққа түсті қаншама қаналы осылайсың, бірақ оның сынаққа одан болды дей ма, әлде сол қазір қалып осылай өзінің керемет көріпкелерімен жарысып жатыр. Көшеде көрсең де кәдімгі хайуан сияқты шалбар киіп алған. Сол жердегі мен жаназаға барған кезде қарасам, сол аққулам шалбар киіп сөйтіп келіп тұрды да, міне мұны аққу емес бұл енді. Осыны халық енді қазір шіркінетін уақыт болды, кімнің кім екенін ажырататын уақыт болды. Тіптен мойны жабық қылмаса да аққу болмайды. Осындай қарсылыққа енді мен де өз басым жеке түстім.
жылдап үйден өзім тамақ дайындадым. Келінім енді бір келінім осы әкесі осы неде жүрді, ата жолында болып, шешесі аққу боласын қуандым, осы келінім бір керемет шығатын деп, со қайта со келінім маған қарсылықты ұйымдастырып, бір жағынан мүмкін ол да бір жақсылықтың ішінде осындай Астанаға келіп ізденуге ол да бір мүмкіндік болды. Осындай жағдайлар бұны айтып отырған әрқайсының басында ол мінекеміне осындай жоғарғы мына қыранға жалғаның сөгіздеп жоғары дәрежетін өткен мен жұбайымда да мінекей сырты бүтін болған менде одан тамақ арқылы ішке кіріп алды, яғни пері енді сырттан ішке кіріп алды. Сөйтті ақырында енді жұрттың бәріне керемет жақсы дерек алып береді, маған келген кезде енді қарсылық пайда болады. Осындай қарсылықтар бәрімізде де болады, бұдан өту әрбір еркек бұндай жағдайдан өтеді. Мінекей әрі қарай бұны енді тереңдеп әлі талқылай береміз. Соның тағы бір келген осындай бір сұрақ жақында дейді бір кісі енді айтып отыр, жақсы осы біз ата жолын енді жазбаларын оқып зерттеп өзін өзін түзеп сондай жоласын қалай осы мен тұқымымды ұрпақтарымды жүрсем деген осындай күресіп жатқан еркектер көп. Сол кісі айтты, мынау мен енді үйдегілерім дәретсіз жүреді, айтқанын түсінбейді, ол қалай болады, мен айтқанмен тыңдамайды деп. Мына бұндай жағдай болып бәріміздің де басымызда болған. Құдай жөндемесе біз ешқашан да жөндей алмаймыз. Егер де мен жөндесем, шынымен жөндей алсам, анау аққуыржан құдағайын мойын жаптырар едім. Олардың мына несін осынған өзімді мына келінді бәйбішемді мен мынандай пері кіргіздіріп алып ондайға неге түсірмес едім. Қолымнан келмеді ол, мінекей келінімнің білегін жабып осындай дәрежеге жеткізіп оны келмеді. Осындай кезінде тіптен онан да жаман болған. Ол бір балам анда кетті, бір балам бұнда кетті, бәрін бастарын қосылмады, берекесіздік болды. Сонан кейін мінекей мен ата жолынан Құдайдан сұрауды үйрендім. Сонан кейін менің кемшілігім, кедейшілігім бар, бүкіл тоғыз түрлі өнерім бар. Әлде де мен мына осы жас жігіттермен қатар табыстау болғанмын, бірақ осының бәрін тастап кемшілігім, кедейшілігім болсын деп мен осы Құдайдың жолында өзім бағыттадым. Соның арқасында алла тағала менің бүкіл көп нәрселерім бәрін түзеп берді. Енді қарасы, шынымды айтқанда енді былай әйелдердің көзімен қарағанда бұнан артық не керек дейді да. Балдарым іштеме арақ ішпейді, темекі шекпейді, өздері осындай дәретпен жүреді дейді. Бірақ оның бәрі ол текті түзу емес, оның ар жағында мынаған терең тұр ауысып келе жатқан біздің ата бабаларымыздан кеткен қарғыстар бар, жүктер бар. Оны тазарту үшін енді ол тек қана еркектің ісі ғой. Сондықтан әйел тек артына ере білу керек та, еркек оны меңгере білу керек. Бірақ оған біз әйелдеріміз ақыл жетпейді, бәрі осы дүниелікпен байлайды. Неге сен жұрттан бөліктен пәленшені қарасай қандай болады? Бұған сенің мына құдағайларың, құдаларың болған түсіне ма? Мінекей осындай жағдай ол енді бәрімізде де болады. Яғни туысқандардан, жақындықтан жапа шегу. Сол үшін не істеу керек? Сол үшін мінекей алла жолында соғысу, яғни ол соғысу өзіңді түзеу. Мінекей біздің айтып жатқан өзіңді түзеу арқылы ғана сен өзің отбасыңды түзе аласың. Өзің түзелмей неге мен айтқан болмады деген ол бәрі қате нәрсе. Мысалы мен әйелімнің орамал мына білегін жабуының өзі сол аққуы қолынан соққысы қатар аққуларын бір екі жыл кетті, соны мәсі кигізіп білегін жабудың өзіне. Оның бәрі мен енді күштеп зорлап неғылған жоқпын, біртекті Құдай соларға тілегімді қабыл қылды. Екі жыл бойы қақсай бергесін, соны неғылғанса алла тағала менің тілегімді қабыл қылды, өзі ниетімді қабыл қылды. Сол сынақтарын өттік, сонан кейін біздің қасымыздың аққуларды мәсі кигізді, жеңдерін түзеді. Алдында айтатын сіз ыдыс жуып көріңізші деп, я болмаса анау өне етектеріңіз айтты, осы ақ туысқа мініп көріңізші дейді. Мен де қазір шапан киіп жатып, мен де осындай оның ешқандай қиындық жоқ. Сонан кейінгі мойын жабудың өзі менің қолымнан келмейді. Қайта айтқанмен ол жұрттың бәріне ойлап мен неге мойын жабуым керек деген сияқты мына әйелдік мынау ішкі мынау қырсық болады жүректі ол, бірақ соны кетпеді. Ақырында бір күні таңертең қалғынып жатыр екен, соған оят жібергеннен кейін тұрған мені жылан буындырып жатыр екен деп, сонан кейін қайтып енді кимешек тастамайтын болды. Міне бұл да не, ол Құдайдың берген несі болды. Бұл бір енді бір жамандық емес, керісінше бұл қуаныш, бұл жақсылық. Мінекей осылай алла тағала түзеп беріп жатқан. Бірақ мен құдағайларымды түзеу ол қолдан келмеді. Мінекей ол оны айтылған менде, өйткені олардың өздерінің қауымы бөлек, менің өзім қауымым бөлек. Есесіне мен қазір ағайын туғандардың бәрі бір керемет, осы намаз оқып бір осындай бір неғып кетпегенмен де аруақтар көтеріліп жатыр, бірлік келіп жатыр. Қарасаң енді бір ағайындардың арасының өзінде де бір берекет кіріп жатыр.
балдардың өздері былай түз жолға ізденіп алды. Бұның бәріне сонда әруақты қуатты көбейту керек. Қазір менің сол осынша уақыт еңбек еткенім жеті әруақтың басы көтеріліп жәннатқа кірген екен, әлі қырқы кезекте отыр деген хабар берді. Ал енді осыдан ақ көрсеңіз, біз қаншама қасіретке түскенбіз. Өзіміз текті атаймыз, бірақ текті осындай қарсылықтарға еніп кеткен. Бірақ енді әрине ол енді бәрімізге көрінеді, біздерден әлдеқайда жақсы тегі таза азаматтар, мына әйелдеріміз, еркектеріміз жеткілікті. Ол енді олар үшін ондай жағдайдан өту тіптен оңай болады. Содан кейінгі тағы бір осы тағдырға байланысты сұрақтар. Біреулер маған жазып жатыр, осындай сіз бәрін жындатасыз, жынды деп жатсыз. Қазір қазақта осы жақсы өзінің бала шағасын өсіріп сондай дәрежеге жетіп отқандар көп қой. Олардың бәрі қалай сонда жынды болады? Сіз неге өзіңізді сонда сіз ғана әулие ме деген? Мен ешқашан да өзімді мен әулиемін деп айтқан жоқпын. Жынды екенімді ашық айтып жүрмін. Бірақ жындылықтан адам ол жындылық деген мінезі бірінші сөзбен береді, яғни жынды сөздер айтып. Мен осы уақытқа дейін қаншама іздеп жүріп, қағаз таратып жүріп, сендер Назарбаев зияткерлік мектебі деп айтпаңдар деп осы ақын жазушыларға осы жалынып жүріп, қазір 3-4 жылда соның өзінде елбасының өзі атасын арсыз атап жүр да. Оған Назарбаев зияткерлік мектебі деп мына нұрлы жол деген осындай сөздермен ол алла тағала маған осыны үйретіп жатыр ағамыз. Міне қайтамен осы сол жағын мына қарсылық сөздермен соғысшымын, сондықтан менде ол жағынан жындылық жоқ. Бірақ жын жоқ, мен жыным тазарып кетті деп мен сондай пайғамбарлық дәрежедай осындай қасиет жетті деп оны айта алмаймын. Оны айтып жүрген жоқ, өйткені нәпсі бар. Нәпсі бар жерде ол жын қоса жүреді, арасында ашу бар. Кейде бір жағдайда осы сол амал жоқ, өзің мына жыныңды жұмсауға тура келеді. Соған көп осы мына жастардың бейбастықтарына ал енді көр енді осы бақсылық деп, ал енді мына бақсылықты меңгеру деген ол жынмен байланысты. Сен мына жынсыз жыным тазартып әр нәрсе өз сол олардың ғана жындылық шайтанның жынға сен жынымды қарсы болмасаң, сес мінекей сестік қаста қоймасаң сен оны жеңіп қаласың. Мінекей әйелге де сондай, әйелден еркектер өзінің жыныменен сол тазартып сонан сесіменен биік болмаса әйелдер де қазір ештемеден қорықпайды. Мінекей осындай түрлі қазіргі мына қорқыныштың да осы пейіліктің бір үш түрі бар. Бұны қорықпайтын нәрседен қорқады да, кәдімгі ақылға сыймайтын, енді оны мысалы ақылды қорықпайтын нәрседен қорқатын. Қазір ол міне жауып тарту, мына елбектің саясаты, осылардың бәрі міне ол тұрған енді ол байланған ақылдың негізделуі. Біз жауып тартудамыз, мектептерде қазір тыйым салып жатыр. Сонда олдан не пайда болады, қандай зиян тиіп болады мұғалімге, мына қоғамға қандай зиян тиіп пайда болады дегеннен олар жауап берді, жоқ, жауып тарту болмайды, қыздарға орамал тарту болмайды, еркекке мына бас киім киме. Міне бұл үлкен мына әбілістің мына жеңісі. Одан кейінгі жаңағы тағы қорқыныш бар, ол мынау екінші дәрежелі. Бұл енді сөзден, ұғымнан қорқады. Қазіргі осы мынау бұны жақсы пайдаланып шерік серік деген орта неше түрлі сөздердің бәрін қақпан ұстап қойған, сол сөздерге байлап қойған. Бұл да енді міне бұл періліктің тікелей періліктің ортаңғы жүйесімен байланысты. Одан кейін төменге енді мына шайтандық деген ол енді дүниенің кедей болып қалуына қорқады, біреу жамандаудан қорқады, біреудің жаңағыдай түрмеге түсіп қалудан қорқады, біреу өсектейді деп қорқады, сүйгенін тастап кетеді. Осындай алтыр қоңғол енді мынау шайтандықпен байланысты. Осындай ал енді жындылық деген жындылықтың несі бар? Онда жындылықта айырмашылық, онда қорқыныш деген болмайды. Оларға ғана өлтірсең де мерт басыңды кесіп алады. Бұл енді батырлықпен бір немен байланысты. Бірақ онда ақылас болатын болса, біздің кезінгі мына жынды қуат меңгерген ата бабаларымыз батырларда онда ақыл жағын әрқайда жоғары қойған, ақыл сөзге тоқтаған, бір сөзге өзінекей соған тіптен басын шабуға дейін ешқандай қарсы болмаған. Міне ол сөзге тоқтаған кезінде. бірақ қазіргі кезде біз сөз құнын жоғалтып алғаннан кейін біздің қазіргі мұндай қайратымыз оның бәрі жындылықтың төменгі дәрежесі. Өйткені біз сөз түсінбейміз, сөзге тоқтамаймыз. Керінше біз өзіміздің бір түсініп осы дұрыс деген сөзімізді жұрт қатып қалып, бұдан артық өнім жоқ, бұдан артық бір не жоқ деп өзімізді бір әулиеге айналдырмамыз. Мал енді ағайындар міне арлы болуды, мына ата дәстүрін меңгеруді, ата жолын меңгеруді ол жаңағы тек қана бір мына мәсхатпенен, я болмаса мына
тұрған білім өнерменен емес, ол тек қана біз мына етегіміз жауып мына тазалық меңгеруіміз, бұның әр жағында ол тереңде ол текті қасиет тағдырды меңгеру, яғни болашақ қазақ деген ұлтты қайтадан өзінің иісіменен, өзінің сол мына жарықтық қуатыменен, өзінің осындай мына қадір қасиетімен алла тағаланың түсірген үкіміне сай лайықты дайындайтын ұрпақтар дайындау ол әлде де оңай емес. Ол үшін әлі біз күресеміз. Оған мінекей өзіміздің ел билігіміз білімді қауымнан бастап бәрі жалт қарсы тұрады. Ағайын туғандарыңнан жапа көресің. Сөйтіп сөйтіп арамыздан Құдай қаласа әлі мен әшейін тек мына сіздерге көпірмін. Бүгін мен де мың есікті ашушы ғанамын. Ар жағында біз әлемге танымал осы қазақтың тұлғаларын, нағыз қазақ азаматтарын, нағыз қазақ осы әйелдерін, нағыз қазақ қыздарын дайындайтын осы әлемнің мектебіне айналамыз. Әлем қазақ болуға тырысатын ол заманға да біз жетеміз. Арлы болайық.